Мине жаңа шырақты бастап кеттік. Бүгін Құран оқылды, шырақ жағылды, тілек тіленді. Енді осы жерде бір тағы да бір тақырып қозғағым келіп тұр, үлкендерге байланысты. Енді соның ішінде осында Гүлмирағына жастау енді біздің ортамызда отырған қалғандарымыз 50-ден асып, 60-тан 70-ге аяқ бастық. Кеше таксимен келе жатсам 60 жастағы ер азамат айтады. Өзің айтып отыр енді сол Россиядан келген, сізген Ақтөбеде тұрған, сосын немерелерің бар дейді. Сосын мен айтамын, сіз немереге не бересіз дегенде, енді өзімше басқа бір сұрақ қойғым келді де, не қалдырасыз деген сияқты. Сонда ол кісі айтады, кәмпит беремін, ақша беремін, сосын не қалдырасыз дегенде, үй қалдырамын дейді. Сосын мен айтамын, кезінде сіз осы жақсы, өміріңіз қандай болды? Жақсы болды. Сіздің кезінде ата-бабаңыз жақсы өмір сүрген ғой, халық үшін өмір сүрген ғой. Міне сізге сол қалдырды деген сияқты қуатты келтіріп айтып отырмын да. Сондықтан енді тағы да бір нені, неге ол қазіргі біздің ойлау қабілетіміз, мінезіміз, қылығымыз үлкендер сияқты емес, жас кезіміздегі енді қазір азамат тұра тұру көбінесе қылықтарымыз, жастық шақта қылықтарымыз көбірек шығады да. Ол байқалып қалады өзіміздің арамызда да жүргенде, өзімізді байқаймыз. Ал енді былай өмірде енді әрқалай болады. Сонда мынау кеше бүгін TikTok-тан қарап жатсам, мынау тәулік енді ағада айтып отыр ғой, 24 сағат емес, 17 сағат. Сонда 10 жастағы бала, менің немерем 10 жастан асты, сонда 6 жастағы жастағыдай. Сонда үлгерім, уақыт тез жүргеннен жасы ұлғаймай қайта сол қалпында кем келе жатыр. Енді біз 60-та болсақ, 63-те болсам, менің жасым бір 41 сол жастамын. Енді сол қылқымда, сол қылық мінезімді соған байланысты шығар деп ойлаймын. Осы бізге енді бұрынғы замандағы үлкендер мен қазіргі заман үлкенді салыстырсақ, онда біз жазбалардан да оқып жатырмыз. Қазір осы тазарғаннан кейін ой да салып жатыр. Неге сондай алшақтап кеттік? Әкешеміздің жасымен қазір біз алысқа кетпей, өз арамыздағы әкешеміз жасымен біздің жасымызды қазір басқаша, олар басқаша ойлады, басқаша жүрді, сөйледі. Осыған не себепті, осыны қалай біз үлкендікті меңгереміз деген бір сұрақ туып тұр да осы жерде. Ал ер азамат ортамызда бүгін Рысқали көкеміз, біздің енді керуеншілер Түркістанға кетті. Аман есен барып қабыл болсын. Бүгін енді аз болсақ та бір шырақ жағып тілек тілеп сөз сізге бердік. Бисмиллахиррахманиррахим. Негізі бұл бір заманның белгісі деп айтуға болады. Себебі біздің әкелеріміз басқа бір заманда тұрған сияқты. Біздің заманымыз кішкене басқаша. Бізге жаңағы бір сондай тез өтіп жатқан сондай бір жағдай бар деп ойлаймын. Сондықтан ол тез өткен үшін көп нәрселер мүмкін ойластырылмай, жаңағы тәжірибеміз аз болып, жаңағы соның жанынан өтіп кетеміз бе деген сондай ой келеді де. Сондықтан әр нәрсе ол жаңағы тәжірибені өзі адам қамту үшін де бір потенциал болу керек. Сол потенциал бізде осы қазіргі осы заманда өтіп жатыр. Осы заманға байланысты, осы уақытқа байланысты. Сондықтан бұл енді Алла Тағаланың негізі бізге жазған нәрсесі ғой. Ол мысалы 50 жыл, 60 жыл бұрын емес, қазір тура осы уақытқа келіп отыр. Сондықтан біз өзіміздің жаңағы мүмкіншілігімізге қарай осы заманнан біз кешіп отырмыз, өтіп отырмыз, өмір сүріп отырмыз. Сондықтан осының белгісі негізі біздің өзіміздің жаңағы тектілігімізге, өзіміздің жаңағы
Аруақтарымызға байланысты деп айтуға болады. Енді осындай заман келгенсін, осындай жағдай болғансын, оны міндетті түрде өмір сүру керек, міндетті түрде кешу керек, тәжірибе жинау керек, балаларымызға, бала шағаларымызға жаңағы беру керек. Сондықтан бұл жерде мен ойлайым, бір сондай ерекшеліктер ол жаңағы уақыттың бір белгісі. Уақыт. Ол мысалы Құрандағы жаңағы ақыр заман немесе жаңағы сондай бір замандар келеді жаңағы нелер. Тасқын, неше түрлі су тасқыны болады, жаңағы ауа райының нелері болады, бір құбылыстары болады дейді ғой. Соған сол нелер келіп бізге өтіп жатыр, өзіміз көріп жатырмыз. Бұл енді мен ойлаймын, жаңағы бұл да бір белгісі, сосын осы Құранда айтылған нәрсеге байланысты. Бұл бір ақыр заманның белгісі. Уақыт тез өтеді, адам байқамай бір жаңағы бір өмірін жаңағы өткізіп алған сияқты болып сезінеді. Шынында да бұл өзі жаңағы салыстырса, жаңағы неге көп айырмашылық бар. Баяғыдағы мысалы, біз жас күніміздегі 24 сағат ол өтпейді. Қазіргі мысалы 24 сағат ол зыр етіп өтіп кетеді. Уақыт жетпейді. Сосын жаңағы біз айтамыз, осындай неміз вақтымыз жоқ, вақт жоқ, вақыт тапшылығы. Сондықтан мен ойымша бір жерде бірақ қана тәсіл бар жаңағы. Бұл неғұрлым жаңағы уақыт тез өткенше, соншама біздің жаңағы әрекетіміз тез болу керек. Мысалы, жаңағы бір істеген нәрсені, мысалы біз бір күн істейміз ғой. Оны бір күн емес, жарты күннің ішінде істеу керек. Сондықтан ол біздің тәжірибемізге байланысты. Тәжірибе жаңағы дамыту үшін ол адамның ой мүмкіншіліктеріне байланысты. Сондықтан сол адамның өз-өзін дамыту керек. Уақытқа байланысты, осы қазіргі заманға байланысты. Сонда біз жаңағы уақытты меңгеруге жаңағы біздің мүмкіншіліктеріміз жаңағы көбейеді. Сол жаңыз ғана жаңағы тәсілді ойлаймын. Басқа да бар шығар жаңағы енді. Мүмкін бұл үлкен құбылыс қой жаңағы. Меніңше сол жаңағы нету керек. Адам тез ойлау керек, тез ойлану керек, тез меңгеру керек. Сонымен ғана біз жаңағы сол уақытты жеңеміз. Жақсы, сіз жаңа тез дегенсін, мен есіме түсіп жатырмын. Енді мен де уақытым жетпей жатыр, біраз істеп жатырмын. Сосын айтамын, жоқ, менің уақытым жетеді, мен үлгеремін. Енді бір хикмет, мен соны үлгеремін, сол уақытқа үлгеріп жатқанымды байқадым осы қызыма жасап жатқанда. Сондықтан бұл жерде біз мынау ата жолындағы осы тазарғаннан кейін сондай бір хикметке жолығып жатырмыз. Алла тағала уақытты тоқтатқан сияқты болады да бір мәзгіл. Ол бізге, сіз асықсаңыз, одан сайын тез жүретін сияқты уақыт. Сондықтан біз өзімізге байланысты. Мен ойлаймын енді, өзім солай байқадым. Өзім тәжірибемнен соны айтып отырмын. Уақыт меңгеру деген сол ғой. Иә, соны сонда біз асыққан сайын мен түгел көрмеймін. Ойым шашыраңқы, өзімді жинап, өзімді сияқымда да қыздарға айтып жатырмын. Енді мен жаңағыдай бәрін ұстағым келеді де бір жолы. Енді қыздарға бөліп беріп жатырмын. Сіздер мынамен айналысыңдар. Мен енді өзімнің жаңағыдай басқа істерім бар деген сияқты. Сонда байқағаным, біріншіден уақыттың бірі сондай өзіме ұтымды пайдаланатын байқадым. Сондықтан енді мынау әңгімені тағы жалғастырайық. Майра апай, сіз енді осы ең үлкенісіз, сапарлардың арасында сіздердің көп көргеніңіз бар, тоқығаныңыз бар, сіз де қолөнермен айналысасыз. Кезінде көп
қызмет істедіңіз мүлке. Сол айтып кетсеңіз өзіңіз туралы жаңа. Мен ойлап отырмын. 24 сағат пен 17 сағатты 17 сағатпен салыстырғанда енді мен 70-тен астым. Сонда мен 50-дің шамасындамын ғой. Иә. Былай ойлап қарасам, мектепке барған кезде менің енді нағашы әжем 55-те ме 54-те ғана. Сол әжені жалғыз өзі мына киім-кешегін бәрін киіп алады ол кісі. Нағашы атамыз 4 әйел алған екен. Мынау апамды жастай алған. Сонда әже 24 жасында ғана қалған атадан. Содан сол 24 жасында қалғаннан кейін балаларды жеткізу, сол өте берген ғой өмір. Жоқ, өтті ғой енді. Сонда ойлаймын, 56-да ғана біздің әжемізді ауыл түгел әже дейді. Сонда көрші ағайындарымыздың не кемпір, енді сол үйдің нелері бар ғой кемпірлер. Олар бір менің әжемнен көп болса бір 5-6 жас кіші. Сонда мен анау сол кимешегін кигесін, киімін киіп жүргеннен кейін тақуалықты ұстайды. Сонда ана жолы немересі бірге тұрған біз үйге келгенде айтып жатыр. Ай жаңарғанда, ай ескігенде әжем ауыз бекітетін дейді. Үш күн дейді. Мен соны білмейді екем. Ана не сонда ойыма түсіп отыр. Сонда біз 56-да сонда үлкен кісі болып көрінеді. Қазіргі 80 дейді ғой, солай деп. Енді бұл уақыттың ағымына байланысты. 61-ші жылы 61-65-тен бастап біздің өзі біздің былай историямызға совет үкіметінде қарап отырсақ, 61-65-ке дейін біз бұрынғыша өмір сүрдік. Ал енді 70-ші жылдардан бастап уақыт та жылдам өтті. Бәрін еліктегіш болып кеттік. Шешелеріміз кішкене қысқалау көйлек киді. Біз де солай сол неге және орысша біз қазақша оқысақ та орысша оқығандарға көп бейімделіп, солардан тек қана олар ғана дүниенің несін ұстап тұрған сияқты болып, біз соларға еліктеп кеттік. Содан кейін қалды 80 жылдар, одан кейін былай қарап отырсақ. Одан кейін Европа болдық та, біз ана әжелерімізден көрген әжелік мінезді ұмыттық. Шын айтқан, енді қазір қимылымыз да шаршаң. Бірдеңені жылдам атып тұрамыз. Апалар олай атып тұрмайтын. Не болмаса, әй, соны әкел, сүйтші, бетші деп айтып, деп, былай команда өтеді отыратын орысша айтқанда. Біз олай айта алмаймыз қазір. Жем, анау балаларды жұмсағаннан гөрі өзіміз тұрып жүріп істей бергеніміз артық. Ауызбен сөйлегіміз келмейді. Оларға әжелер бәрін айтып отыратын. Естің алдына машина келгенде бар кісілерді қарсы алыңдар, кім келді деп. Қазір балалар естің алдына машина келгенде қарамайды. Үйге кісі кіріп атырмай, кіріп шығып атады. Анау келді, төрге шығыңдар. Ана кісіні қарсы алыңдар, анау келді деп әжелер соның бәрін айтып отыратын. Ал енді оған өзіміз де кінәлі. Біз айта қоймаймыз. Біз үндемейміз ғой көбіне. Бір бітпейтін шаруа. Анау, мынау, мынау сол ананы құптайсың, ананы сүйтесің, сосын уақытты қалай тез өтіп жатқанын байқамай қаламыз. Ол сол енді ол Құранда да жазылған. Ол да белгі ғой. Құранда жазылған қанша жыл адам қанша мың жыл өмір сүрсе де, өмір сүрсе де қияметке барғанда бір ақ күн деп айтады дейді. Бір күнде ғана сонда қанша жыл жасаған өмірі бір ақ күн деп өте шығады екен. Сонда таңғалам, қазіргі уақыттың өзі солай болып жатыр ғой. Жылдан өтіп жатыр. Бұл жерде енді үлкендер үлкен өзінің жастық шағынан өте алмайды үлкендікке сондықтан ба? Ал енді асыққан шайтан істеп мен өмір айттым. Асықпаңдар, асықпасаңдар, сен неге отырасың дейді. Мен жағдайыз. Өзі әр нәрсені ішіңнен ойлаш, әр нәрсені Алла тағала өз орнына рет-ретіне келтіріп отырады. Сонда асықсаң, ол уақыты балаға кетеді. Оны байқадым. Сондық уақыт балаға кетеді де, берекесі болмайсың. Асықсаң. Ал енді асықпай істесең әр нәрсе ол екілді ой келеді. Асықпай істесең е мен мына былай істегенше былай істесем былай дұрысырақ екен деп ой келеді да, содан кейін барып солай екен деп оны жөндеп тастайсың. Сонда ол істігіп отқанның өзінде сен өзіңе жеңіл мен тауып ала қоясың. Солай сонда өзі Алла тағала әр нәрсенің өзінің сәтін салып келтіріп отырады. Иә, қазіргі үлкен әжелерге өздерін таба алмай жүрген апаларға кемпірлерге не айтар едің? Мен айтайын дегенім, ана осыннан кетіп бара жатқанда ортадан неге автобусқа отырдым. Автобусқа отырғанда мен жаныма менен жас тау енді алып сіздермен шамаласыз. Қолымда таяғы бар, аяғын баса алмайтын шалбар киген, басында шляпасы бар
апа отырды. Апа енді аналар апа деп отыр, менен кіші мен біріп тұрмын. Сосын мен былай Ататүрк'ün de жанындағы орынды бердім. Сосын мен аурам, солай солай деп ана кісі ден саулық болмағасын деп солай айтып отыр, айтып отыр. Мен айттым, әндағы түрің мен ден саулық қайдан болады деп мен соған келтірдім. Бір жақта жанымызда келіншек отырды. Оның баласы жылай берді, қыз бала. Әлгі кісі уатып отыр. Уатып отыр ана. Үлкен боп өсесің, көйлек киесің деп ана қызға. Қыз боласың деп. Сосын мен де шыдай алмай бүйледім. Бірінші сол көйлекті өзіңіз кимей, балаға үйретіп жатырсыз, өзіңізден бастамайсыз ба дедім. Әлгі кісі, неше десіз деп. Мен айттым, қайтесіз жасымды деп сөйледім. Мен ауырып отырған жоқпын дедім. Мен міне жерде сіз сияқты емес, бірнеше рет отырып тұра аламын деп сөйлеп енді түсіндіріп жатырмын. Содан алдында ана баланы үйретіп отырған әлгі әже аузын жаптыра қалды. И түскенге дейін менен тайсақтап қалды, неге екенін білмеймін. Мен бір қана сөз айттым, өзі кимеген көйлекті ана балаға ки деп айтып жатыр әже деп. Енді менде мінезім тіктеу ғой, тік қатты айттым ба деп өзім. Сол автобустан жерге ана кісі түскенше өзім тойланып қалдым, мен басқаша айтуым керек пе еді деп. Сол енді әжелік. Біз тік айтып шапшаң, аузымызда қимылымызда шапшаң ғой. Ал енді мүмкін үлкен әже болғың келсе басқаша мүмкін айтар ма едім деп ойланып қалдым. Өзіңізге сабақ алдым. Иә, сабақ. Әр немізден қазір расын шын айтасыз, сөзімізден, жүрісімізден біреуге бір нәрсе айтқан кезде ойлана бастадық. Бұрын ойланбай айта салушы. Мен енді өзі кимеген көйлекті ана қыз балаға, ана балаға кигізбекші дедім. Енді мен оны басқаша айтуым керек еді, ана кісі тіксініп қалды. Бұрынғы әжелер айтқанда оған менің ойым жетпей қалды ол жерде. Қысқа, қысқа, осы уақыт сияқты қысқа ғана ойлаған. Соған өзім таңғалдым. Жақсы. Үйренейік. Сізге қуаныш құсы туралы айтайын деп едім мысалы. Мен базарда жұмыс істедім, сол кезде көршім болды. Көршілерменде шешесі өлгей болды да, балалар өзі бөлек шығып кеткен ғой, бөлек өздері. Содан енді ақшалары жоқ, кішкене жағдайлары қиын болды. Содан енді оның әкесі марқұм мешітте ашты сол кезде, ең алғашқы мешітті ашып тұр ғой. Сол мешітті ашып әкесі сол мешітте имам болып өзінің ауылына барып сол семья тұр, сол ауылына барып мешітті ашып сол тапқан ақшасының бәрін сол мешітке салып сөйтіп имам болған екен. Соның артынан әлгі балалар ақырын ақырын көтеріле бастады да. Бұрын мен әні таң атып кетіп мен тереземді қағып кетемін, базарда тентебін тағып тереземді қағып мен ақша сұрап жүрдім, жолға ақша беріңіз, жолға ақша беріңіз. Артынан енді әкесі ана енді дін жолына түскеннен кейін бәрілер қуат қосты деп жатырсыз ғой енді. Сол кісі қуат қосты ма или әлгі балаларына? Балалар жақсы көтеріліп, жақсы болып кетті. Тұрмыстары бәрі жақсы болып, кәдімгі бәрі жақсы болды. Соны айтайын дегеніміз оны әкесі марқұммен бері қараған кейін, аллаға қарағаннан кейін балаларымды сізді оңға басты деп. Сол қуат қосу дегенді сол шығады. Иә. 40 жыл азық деді ғой, жақсы екен. Есі 40 жыл азық деп. Жақсы. Енді сіз не айтар едіңіз қазіргі мынау енді ата жолына келіп өзіңізді меңгеріп жатсыз, кемшіліктеріңізді түсініп енді қазір сол басқаларға қандай бір ақыл ма, бір кеңес айтарыңыз бар ма? Енді айтарым енді емес. Құдайы адамдардың бәрі кеңес екен деп айтамыз, көршілерімізге айтамыз, айтамыз, киіңдер, көйлек киіңдер, бастарыңыз жағыңызда деп айтып отырамыз. Ең басы әйелі заттар киіну керек. Киін, сосын барлық саналар ашылады. Ал қыздар сіздер, апалар, әжелер, келешекте әже болатындар айтарыңыз бар ма? Кәне, айта қояйық. Жаңағы сіздің ойластарыңызға байланысты ойланып отырып, енді өткен кісілерде даналық неге кетіп қалды деген сияқты. Қазір бұрынғыдай әжелерде әжелік жоқ деп. Соның бір себебі не десем, біз мысалға жұмыс істедік қой, енді жастармен бірге жұмыс істедік. Бір бөлімшеде мысалға отырсақ, бір бөлімде 5-6 адам, оның ішінде бастығым міндетті түрде жас, бізде жас бала болды мысалға біздің бастығымыз. Қасымызда жас адамдар соларға қараймыз, солармен бірге сөйлесем, сол араласқаннан кейін солардың қылықтарымен сөйлесем. Сол ал баяғы кезде олай болмаған ғой, мысалға әжелер үйде отырды, бала тәрбиеледі. Сосын олар мына мен табиғатпен
араласты ғой табиғат. Біздер қазір компьютермен отырамыз, аңдай табиғатпен не жоқ, байланыс жоқ. Сол бір себеп солай деп ойлаймын, біз даналып кетіп қалған шынымен жас болғымыз келеді. Еліктеуші болды ғой жастарға. Еліктеуші, қасымызда енді бәрі әңгімелері бәрі сол адам араласқаннан кейін жұғады ғой. Жоқ болса да енді қасыңдағы сөйлеген. Жұғады, жұғады. Иә. Сол бір себеп сол деп ойлаймын. Енді өзің осы киінгеннен кейін өзгеріс байқадың ба өзіңе қазіргі кезде? Өзің сынмен қарайсың ба деп? Иә, әрине. Содан кейін бір бөлімде жастармен отырғаннан кейін олар жаңағы несі лауазымы биіктеу болғаннан кейін ол сенің жасыңа үлкен деп қарамайды қазір мысалға. Оның лауазымы жоғары дейді да, ол өзін жоғары санап сөйлейді. Үлкенді сыйлау деген қазір де жоқ бұрынғыдай. Бұны мысалы үлкен сыйлады ғой жастар. Қазір ондай жоқ. Сонан кейін мен ойлаймын үлкен кісілермен үлкен болып үлкен болып көрінуге, әже болып көрінуге кішкене тартыншақтайтын сияқты. Ұмтылмайды үлкен болып ақыл айтуға, ұмтылмайды. Тыңдайтын кісі жоқ. Иә, тыңдайтын кісі жоқ сондықтан. Жақсы. Тағы бар ма айтатын? Аха, жақсы. Сұрақтан кеше жақсы. Қуаныштымын осындай ортаға келгеніме. Көп үйреніп жүрмін. Иә, бұрын солай білмей жүрдік. Қазір көп киініп, көп түсініп жатырмыз. Бірақ та менің айтатыным, қазақта бар, бәрі түсінеді. Даже лифтта тұрсаң, келіп кішкентай балалар келіп аяғынан құшақтайды, ана киімге қарап, апа деп, апасын сағынған. Сондай көп бәрі ұстанады қазақта. Жоқ деп айтуға болмайды деп ойлаймын. Махаббатпен бүйтіп нетсең, қарасаң бәрі саған жақындайды, сұрайды. Сондай жақсы сөз айтып деп тұр. Иә, бәрі жақсы. Дұрыс. Бұл жерде кейінгесін балаларда даже балалар бүйтіп жақындайды, апа деп құшақтап өз апасын сағынып киімге қарап не лифтта тұрдық, бес кемпір мен ғана киінген, сол бала маған сосын ана жерлер қарап ой салды ма? Иә, ой салды. Олар ой салды, иә. Міне көрдіңіздер ме, сіздер мынау жай жүріп те халыққа осы үлгі болып жаңағы айтып отыр ғой, Гүлмира тоғыз Гүлмира ма, сол сияқты әрқайсыңыз, Майра апай, сіз апайлар, бәріңіздер мынау осы мынау ағаларымыз да біз бірімізге сол үлгі көрсетіп таратып жатырмыз. Біз бақыттымыз деп ойлаймын. Иә, әрине енді жақсы көп болсын, жаман да тарап жатыр ғой, сондықтан жақсылық көп көбірек тарасын. Ал жақсы заман кісілер дана болған, көп ақылды болған сізге қарағанда деп өзім ойлаймын. Мен не себеп өзім шешеме қараймын да, шешем атасында бір жаным қысылған кезде шешемнің бір айтқан мақал, мен айтқан бір сөзді ойыма келеді да. Сол кісі шешем сөйтіп айтып еді бағады, е сол осындайдан айтқан екен ғой деп. Сол кісілер қазір біз сөйтіп айтпаймыз ғой, біз прямой бетіне айта саламыз, елге ұста саламыз ғой. Солай ғой енді қазір мақал мәтелмен түсіндіріп былай айту жоқ, ақылмен айту жоқ қазір өзі. Иә, көбіміз сондай болып кетті ғой. Біз енді ол уақытта кездеспеген шығармыз, бірақ та мүмкін бұрын кезде ауылға біреу келсе, сол кісіге сол үйге қонақтар жиналып болған бір әңгімелерді айтып, өсек емес басқа жақта естіген бір аңыз әңгімелерін айтып, сол жерде шай ішіп ән айтып бір сондай үлкен дастархан құрып, ол да сөйлей сөйлей шешен боласың дейді ғой. Содан да кейін біз жекеленіп кеттік, әркім өзімен кетті. Біз енді осы сол уақытқа біз әжелер солай жеттік. Бізден кейінгі енді тым не болатын қорқынышты. Біз енді бала кезімізде кішкентай кезімізде әкеміз көршілерді шақырады, етін асады, сосын қобыланды батыр деген кітап бар. Апайым сол кітап қобыланды батырды жырды жырдай қылып әкелерге оқып береді ғой. Сонда әкелер туралы ауыздары тамсанып отыр. Оқи алмайды ғой өзі. Иә, иә. Отырғызып қояды әжелер. Мен де оқыдым. Бізде бала кезімізде Баянсұлу екеуміз әжеміз болды, отырғызып қояды, кешке жақын қымыз береді, ащы қымыз. Содан ішіп аламыз да оқимыз келіп тұр. Сол кезде ол да тәрбие болды. Енді соған қарай кішкене қазақша сөйлеуіміз кішкене сол себеп болды ма деймін қазір. Ол заманда кісілердің әңгімелері де басқа. Иә, пайғамбарлар туралы, сахабалар туралы
Әңгіме айтып отыратын ғой. Иә. Әкемнің айтқан сөздері. Алай кезінде. Ал қазір отырсаң әңгіме бар ма? Бар жүр. Не дейді? Қандай әңгіме айтады? Енді билікті жамын деп көсек, көсек. Отырғымыз келмейді, иә, байқайсыздар ма? Қазір басқа. Қарнымыз ашады. Отырған жерде. Естіп отырасың, бірақ ол сөз өзіңе керек болмаса тыңдамайсың. Сол жерде не әңгіме болған мен даже екінші кісіге айта алмаймын. Өйткені мен тыңдамаймын, дұрыс жай көзім бақырайып отырам. Егер өзіме керек болса ғана тыңдаймын. А керек емес нәрсені кетіп қояды. Солай жоқ қой, керек емес нәрселер айтпайды. Жақсы, енді Гүлмираға берейік сөзді. Ал Гүлмира, енді сен жассың, осы жерде үлкен әжелер айтып отыр. Сенді келесі ертең бөкшемізден басып кетесің ғой, алла жасса. Үлкен әже бол. Ал енді не айтасың? Мен өзі кішкентай бала кезімнен әжелерімді, аталарымды көріп өскен адаммын. Олардың ақыретте туралы, тылсымдық дүние туралы, жанның қандай болатыны, жын мен шайтан туралы, періштелер туралы өте көп мағлұмат берген. Солар жадымда сақталып қалған соншалық, солар естігенде менің жаным сүйсінетін. Енді қазір киініп жүргеніме мен өте қуаныштымын. Басқа жалаңаш жүрген кемпірлерді көрсем, осылай жүрмегеніне Алла тәубә деймін. Осылай жүр, мені киінтіргеніңе рахмет деп шүкір етемін. Ол бір, одан кейін қазіргі кішкентай балалар әжеспей өсіп жатыр. Олар ертең күні не болады? Дударас болып, бір адасқан, бір өте нашар өсіп жатыр. Мысалы, менің екі перзентімде әжесі мен атасын көрмей өсіп жатыр. Құдайдан бұйрық мүлдем келмей жатыр, атаң мен әжеңе бар деген. Олар менің әке, менің әке шешем, оларға әже мен ата ғой. Менің бала шағама ешқандай ақыл өсет бере алмайды, айта алмайды. Бұл қасірет мен үшін. Мен бала шағама айтамын, әже мен атаға барып келейікші, жиналыңдар деймін да. Сол күні түнде түс көріп, түсімде Алладан бұйрық түседі, бірден түс арқылы баруға рұқсат жоқ. Бірден жаман түс көрсетеді. Жылап жүргенімді, сондай бір жаман халде жүргенімді көрсетеді, бірін түсіне қоямын. Әке шешеме керек десеңіз, бауырларым үйіне баруға маған рұқсат жоқ. Алла тағаланың соншалық ақ пен қарамды ажыратып, болашағымды сондай нықтап қазын қақ бергеніне дейін таңғаламын. Мен балаларыма айтатын өсиеті жоқ, түсінесіз ба? Менің шешем жалаңбас отырады. Жақсы Гүлмира, енді сен қандай әже боласың, өзің елестетші. Өзімнен қорқамын. Өзімнен қорқамын деймін. Мейірімді болатын шығармын деп ойлаймын. Қазірден Алладан тілеп жүрмін. Мен жақсы әже болайыншы, қайнене болайыншы бірінші. Қайненеден басталады ғой. Ұлым үйленсе, қайненелік келеді. Қайнене болайын, құдағи болайын, жақсы келініме жақсы дос болайын деп, ана болайын. Сосын немереме жақсы әже болайын деп. Ал менде ертегі деген жоқ. Не айтамын? Қазақта келінге ене дос болған ба? Салт дәстүрде. Дос болған. Сырласың. Жақсы келініңіз енесімен сырлас болып деді ғой. Ол дос емес, сырлас, иә. Иә, сырлас деген сол достығы ғой. Барлық мысалы қандай бола алмайды дейді. Өзіңіз ойлаңыз, мен ертең келін түсіретін болсам, мен бүкіл сырымды келініме айтып отырамын. Мысалға мен екі перзентімнен жасты сырған ештеңкем жоқ. Жүрегімдегі барлық шерімді де, мақтанышымды, қуанышымды да, қайғымды да, біреуден тәжіп қалсам да, бала шағыма айтып отырамын. Менде жасыратын ештеңке жоқ. Ертең келінім келсе де тура сондай жағдай болады. Және бар сырымды, қуанышымды да, ренішімді де келінмен бөлісіп отырамын деген үмітім зор. Ертең күні немерем келсе, мысалға, мен бізде жорықта жүрген адамдармыз, үйдің бетін көрмей жүрміз қазір, да? Ата жолымыздың несін абыройына сақтайық, алға қарай өргендетейік деп жүрген аналардың бірімін, сіздер қатарыңызда. Ертең келінім келсе, үйдің шаруасын бүкілін соны мойнына іліп қоямын деп отырмын. Бала шағам өздері ие ғой, үшеуі сол шаңырақты ұстап отырады деп ұялып отырмын. Енді мынандай тағы бір сұрақ. Иә. Осы ортада, енді ата жолының ортасында жан жаққа барып жүрсің, кездесіп жүрсің күндермен. Әжеге қазіргі уақытта заманауи әжелерден бұрынғы әжені көргенің бар ма ішінде?
Осы ортада қайда болсын енді барып жүрсің ғой енді көп ата жолында көп түйен жүрсің бұрын ата жолында жүрдің қазіргі мына жерде қазір өзің сол әжеге мен құсағым келеді сол күнге деген бар ма үлгі біздің арамызда біздің арамыздан әжелікке тұрарлық баян сұлу апаманы көрді ол кісінің салмақтылығы ол кісінің ешқандай сөзге араласпайтыны қандай да бір соғыс болатын жанжал болатын үндемей ғана күлімсіреп қана отыратын өте байсалды салмақты мейірімді кез келген сұрағыңа жауап бере қоятын екі сөзбен қайырып отыратын тек қана баян сұлу ападан көрдім бар екен үлгі иә бар екен ал басқа мынау сырттан жалаңбас жалаңбұт жүрген қамшыдан өтіп тазаланатқан басқа менің көрген әжелерім сияқты сабырлы ертеңгі күн ақыреттін ертеңгі күн ойлайтын халық жарайды ойламай ақ қойсын отбасын ойлайтын менің істеп жүрген күнәларым басқаларға өтіп кетпесін ұрпағыма немесе басқаларға жұғып кетпесін деген ниетпен жүрген әйел затын әлі көре алған жоқпын қиын табу иә енді біз ата жолында жүргенде бізде ортамызда болмаса енді басқадан не үмітті бірақ та енді сонда да біз енді ата жолында жүрген әрқайсысы тазарып киімді меңгеріп талпынып жатырмыз тәуба соған да енді сол ертең саған да жұғысты болсын деп біз апалар еңбек істеу керекпіз осындай жастар біз туралы ертең сүйсіне қарап осы мына әжелер осындай екен деген сияқты үлгі алатындай күнге жетейік мен ойлаймын біз соған келе жатырмыз тәуба айтар сөзіміз бар бұрын кездесіп отырсақ не айтушы едік қазір отырсақ ата жол туралы айтамыз аталар туралы айтамыз бата туралы айтамыз хикметтерді айтамыз өзімізбен болған тұсаяндарымызды айтамыз деген сияқты жақсы айтарымыз көп болсын қабыл болсын бүгінгі шырағымыз рахмет